Қайырлы күн, қыздар! Бүгін сіздермен керемет дәмді болып шығатын балық қосылған және брокколи қосылған киш дайындаймыз. Видеоны аяғына дейін тамашалап, лайк басып, тіркеліп, комментарий қалдырып кетіңіздер. Ең алдымен киштің тестасын дайындап аламыз. Ол үшін онымызға 1 чайный ложка қант және жарты чайный ложка тұз қосамыз. Және мұздатқыштан, яғни морозильниктен алынған майымызды теркадан өткізіп, крошка дайындаймыз. Май толықтай теркадан өткізіліп, онымен араласып, крошка болғаннан кейін бір жұмыртқамызды саламыз, және азғана укропты турап, қамыр илейміз. Жұмыртқа мен укроптың қосылған жері видеода көрсетілмей қалған. Осылай үккіштен өткізіп крошка жасағаннан кейін бір жұмыртқаны және туралған укропты қосып қамыр илейміз. Артық еш нәрсе қоспаймыз, аталған ингредиенттерді біріктіріп, қамырымызды илеп жарты сағатқа холодильникке қоямыз. Жарты сағат өткеннен кейін тестамызды алып, осылай формамызға жайып шығамыз. Форманың кезгелген түрін алсаңыздар болады, менде диаметрі 24 сантиметрлі форма. Тестамызды формамызбен бірдей етіп, бір тегіс қылып жайып шығамыз және морозильникке қоямыз. Енді кишіміздің начинкасын дайындауға кірісеміз. Қызыл балықты төрт бұрыштап турап аламыз, брокколиімізді да бір-бірінен ажыратамыз, черри помидорымызды да осылай турап аламыз. Табамызды қыздырамыз. Сармай немесе топленое маслада қызыл балықтан бастап қуырамыз. Балығымызды жақсылап қуырып аламыз, және татымына қарай тұз себуді де ұмытпаймыз. Келесі кезекте бізде брокколи, брокколиді салып, балықпен бірге тағы да аздап қуырып жібереміз. Ұзақ ұстаудың қажеті жоқ, қыздар, өйткені пешке саламыз, пеште 30-35 минуттың ішінде бұлардың барлығы да толықтай піседі. Және ең соңынан черри помидорды салып, бір араластырып алып, отымызды өшіреміз. Осымен біздің начинкамыз дайын. Енді кишіміздің заливкасын дайындаймыз. Ол үшін 3 жұмыртқамызға сливкімізді құямыз, крахмал саламыз, азғана тұз, азғана қара бұрыш салып, барлығын венчикпен араластырамыз. Бір келкі масса болғанша. Барлығын жақсылап араластырып, крахмалдың комоктарын жоямыз. Осымен біздің заливкамызда дайын. Енді кишті жинаймыз. Морозильниктен алынған формамызды тестамызбен бірге осының үстіне начинкамызды саламыз.
начинкамызды бір келкі етіп орналастырамыз. Яны бір шетінде брокколи, бір шетінде черри помидор жүрмеу керек. Орыш айтқанда равномерно барлығын толықтай жайып шығамыз. Барлық бөлігінде бірдей болу керек. Және осының үстінен заливкамызды құямыз, пешімізді алдын ала 180 градусқа қыздырамыз. Және қызып тұрған пешімізге кишімізді 30-35 минутқа салып пісіреміз. Міне біздің кишіміз осындай болып шығады. Шынымен де өте дәмді, әрі тойымды, біздің жанияға өте қатты ұнады. Сондықтан жасап көруге кеңес беремін қыздар. Ас болсын, істеріңіз берекелі болсын.